Быйыл белгілі журналист, талантты ақын, жазушылар одағының мүшесі Ізтай Мәмбетовтың туғанына 95 жыл. Осыған орай Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап кітапханада талант иесіне арналған поэзия кеші өтті. Рухани шара барысында ақынның саналы ғұмырынан сыр шертіліп, бүгінгі ұрпақ жадынан өшпес шығармалары насихатталды. Аймақтың ақын жазушылары мен әдебиет өкілдері біртуар перзенттің әдебиеттегі қайталанбас болмысын тілге тиек етті. 50-ші жылдардағы ақындарымыздың ең маңдайалыларының бірі Ізтай Мәмбетов. Осы Ізтай Мәмбетовтің өзі қайтыс болғаннан кейін де кітаптары шықты. Оның ұмытылмайтын себебі осы өлеңдерінің шын мәнісінде сол уақыттың сынына мықты төтеп берген деп ойлаймыз. Сондықтан енді біздің кейінгі буын осындай ақындардан үлгі алып, осындай ақындардың өмір жолынан жалпы қорытып алдық. Өсу өрлеу жолынан өздеріне қажетті нәрселерді сіңіріп отыру керек бойларына.